Табам. Табамын, да? Да, өзім табамын, сам найду. Агаска, вы говорят же, найду, возьму, табу, аламын, Өзім да? таба аламын. Это то же самое? Да, то же самое. Өзім таба просто аламын. иногда Да. таба аламын, да? Таба аламын, да, табамын. Так, так, хочу сказать алакой. Алакос. Нет. Джок, сейчас. Апостанай. Иду. О, Тарас. Тарас. Дұрыс, тамаша. Жарайсыз. Максим? Ой. Тамаша, жарадыңыз. Бірінші адам. Бәрін тапты. Рахмет. Да, даже 10-ға да жеткізбеген, до 10 даже не могли найти. Тамаша. Теперь дальше смотрите, у нас то, что мы проходили, это количественные и порядковые числительные, да? Это все вы знаете. Максим, маған санаңызшы, 50-ден 60-ға дейін. Он... Жоқ, 50-ден 60-ға дейін. 50, 51. Все. 50-ден 60-ға. От 50 до 60. Да. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. 60. Енді 60-тан 70-ке дейін реттік сан бойынша. Как порядковый числительный, да. 61-ші, 62-ші, 63-ші, 64-ші, 65-ші, 66-ші, 67-ші, 68-ші, 69-ші, 70 болады. 70-ші, иә? 70-ші болады, иә? Тамаша, өте жақсы. Ендеше төменгі жақта қанша, неше? Оқыңыз сандарды. Сандарды оқыңыз. 12, жақсы. 35, 128, 951, 1963. Тамаша. Және тағы басқалар. Және тағы басқалары. Келесі, нешінші? Который по счету? 22-ші, 149-ші, тамаша. 1953-ші, 2016-ші, және тағы басқалары. Тағы басқалары, тамаша. Сіз, Максим, сізге бір сұрақ қоюға бола ма? Әрине болады. Максим, сізге бір қыз ұнады, иә? Сіз оның жасын... Мысал үшін, иә? Мысал үшін. Иә, сосын сіз оның жасын білу керексіз. Жасы нешеде екен. Қалай сұрайсыз қазақша? Қарындасым, жасыңыз нешеде? Тағы? Есть другие формы? Қарындасым, хорошо, давайте тогда по образцу... Сіздің... Жас, не, Сіз? Сіздің жасыңыз неше? Нешеде. Да. Нешеде. Теперь давайте третье. Прочитайте цель, что нужно сделать. Үлгі бойынша сұраққа жауап беріңіз. Ответьте на вопрос. Читайте. Вопрос читайте. Я отвечу. Сіз сұрақ оқыңыз. Сіздің жасыңыз нешеде? Менің жасым 30-да. Сіз неше жастасыз? Мен 30 жастамын. Сіз нешедесіз? Мен 30-дамын. Бәрі үлгілер дұрыс болады. Дұрыс, я. Бұл это синонимы, да? Хотя, раз притяжательное местоимение сіздің, тогда принадлежность лет прибавляется окончание соответствующее, да? Сіздің жасыңыз нешеде? Или если сіз это личные местоимения, тогда сначала идет вопрос, потом только жастасыз, да? Сіз неше жастасыз? Неше. Причем
местный падеж присоединяется к слову жас. Лет. Я просто когда вам отвечал, я не смотрел на эти. Да, правильно. Или же сыз нешедесіз, мен отыздамын. Но главное, главное, чтобы об окончаниях не забывать, да, не путать. Ага. Тамаша, Максим, келесі сұрақты оқыңызшы. Сіз қай жылы тудыңыз? Мен 1986 жылы тудым. Ал Максим, сіз ше, сіз қай жылы тудыңыз? Мен 1983 жылы тудым. Можете написать? Әрине. Я жазып беріңізші. Болдым. Мен көріп тұрған жоқпын қазір. Мен 1983 жылы тудым. Тамаша, өте жақсы, жарайсыз, Максим. Ары қарай количественные числительные, давайте об этом чуть-чуть остановимся, да? Отвечает на вопрос неше қанша, оны білеміз, да? Мы это все умеем считать, оны санай аласыз, тамаша. Также то, что назар аударыңыз, обратите внимание, он бір, да? Как они пишутся? 21, 110, 2000, это просто как образцы. Дальше в предложении употребляется перед существительным и выступает в качестве определения. Определяемое слово всегда в единственном числе. Как, например, бір үстел, да? Немесе 7 орындық, 7 стульев. Он 7 кітап. Причем она перед существительным выступает в роли определения. Но существительное в единственном числе, это как бы отличие от русского. Түсіндіңіз, иә? Орыс тілінен ерекшелігі. Например, 35 маман, 40 студент. Именно существительное в единственном числе. Это вот отличие. Дальше. Енді аударыңыз. Один человек. Бір адам. Несколько вопросов. Бірнеше сұрақтар. Сұрақ. Бірнеше сұрақ. Да. Сам по себе бірнеше слово, оно уже как во множественном числе. Тамаша. Сколько коллег? Қанша әріптестер, да? Да, вот именно когда вопрос, Максим, самый верный, да, подождите, именно когда мы задаем вопрос, тогда лучше существительное в единственном числе. Мы же не знаем их сколько, поэтому лучше в единственном числе. Қанша әріптес? Немесе әріптес қанша? Бар, да? Қанша әріптес бар? Приличное количество студентов. Өте көп студенттер, да? Приличное количество. Біршама, давайте напишу. Біршама, да? Я знаю, я вам пишу. Өзім жазамын. Да, это обобщающие слова. Шама, я? Да. Неопределенные местоимения, которые дают обобщающую, общую. Біршама. Что было? Студент. Просто біршама студент. Ага. Немного книг. Көп емес китап. Шамалы. Шамалы тоже. Я напишу. Да, ага, жазыңыз. Я знаю слова, забыл, напоминать просто. Шамалы китап. Мало времени. Да, мало времени. Аз уақыт. Тамаша, аз уақыт. Разные люди.